Өткен бір әңгімемізде мен осы университетті бітіретін жылы Жазушылар одағының пленумында сөз сөйледім. Сол сөзім бізге сабақ беріп жүрген ұстазымыз Мұхтар Әуезовке қатты ұнап, менің көзімше университеттің ректоры Дарханбаевқа телефон соғып, осы азаматты жұмысқа алуға болмай ма деп айтқанын әңгіме еткен едім. Сөйтіп әруағынан айналайын мұқаңның арқасында о кісінің құлағына сыбырлап жүрген Мәскен апам еді, жарықтық соғысшылардың арқасында мен университетте жарты ставкада болса да мен мұғалім болып қалдым. Мұғалім болған кафедра мен өзім диплом жұмысын жазған, курс жұмыстарын жазған кафедра, сол кафедрада оқытушы болып қалдым. Мен шынын айту керек, кез келген азаматтың бұл арманы еді. Мұндай кафедрада қызмет істеу, өзінің жұмысын әдегенен алғашқы адымын осындай кафедрада, осындай ортада бастау менің бағым деп ойлаймын. Аспаннан көктен тілеген бағым, жерден табылған осындай азаматтар еді. Және әрқайсысы қазақша айтқанда қай мен сығай Қазақстанның әр жерінен еді ол кісілер. Мәселен, Мәскен апай Семейден болатын. Мұхтар Әуезов ағамыз Семейден, Темірғали Нұртазин ағамыз Қостанайдан, Мәулен Балақаев аға болды, Қазақ сырғылмақ академиясының корреспондент мүшесі еді, бірақ соғысын мен білмейді кім қайдан екен. Мұхаметжан Қаратаев академик Қызылорда облысынан, Белгібай Шалабаев Павлодар облысынан, Нығымбет Сауранбаев Жамбыл облысынан, ол кісі академик, Қазақстан Қазақ сырғылым академиясының вице-президенті. Әлкей Марғұлан академик Павлодардан, Зейнолла Қабдолов академик Атыраудан, Тұрсынбек Кәкішев Павлодардан, Көкшетаудан еді. Көкшетаудан Бейсенбай Кенжебаев Түркістан облысынан. Мұны қараңыздаршы. Әр қайсы әр жерден. Бәріміз сол мен келдім кафедраға келгенде құшақ жайып бәрі қарсы алып маған үлкен өз сабақ берген ұстаздарым мені олар құшағына алып қамқоршылық жасады. Енді мұндай кафедрада жұмыс істеу кез келген адамның бағына бере бермейді. Ол Қазақ мемлекеттік университетінің өткенде айттым ғой енді. Қазақтың ешқайсысына бұйырмаған, бірақ аты Сергей Миронович Киров атында болып аталатын Қазақ мемлекеттік университет оны жұрттың бар қысқартып қазығу дейді. Соның Қазақ әдебиеті кафедрасында мен алғашқы оқытушылық адымымды бастадым. Кафедрада бір дәмеш дейтін келіншек лаборант боп істеді. Осы ала құйын осы ылғи бір толданып ашуланып, бірақ шайдай ашылады сөйтіп жүретін адам еді. Ол баяғы қазақтың белгілі атақты жазушысы Қалихан Ысқақовтың әйелі еді. Бүкіл жұмысқа келгенде таңертең бүкіл Алматыда жаңағы осы қалада болып жатқан әңгіме өсектің бәрін зауылдатып айтатын. Ақкөңіл жылай салады, борандатып ашулана қалады. Соның бәрін еркелетіп ағаларымыз Мәскен апай бәрі кешіруші еді. Өткенде айттым ғой деймін, Мұхтар Әуезов бізге мен оқыған курсқа 3 жыл сабақ берді қатарынан. Бірінші курста Қазақ халқының ауыз әдебиетінен, екінші курстың бірінші семестрінде абайтану курсынан, екінші семестрінде манастану курстан, үшінші курста ысыро халықтар әдебиетінен берді. Сол енді біз ол кісіге көп сұрақ қоймайтынбыз. Лекция оқыған кезде ол кісі қоңырау соғылады ғой, оны білмейтін ол кісі. Сосын кейбір мұғалімдер сияқты
Jurnal tekşirmeydin, kim bar, kim yok. Kele kele tabağın başka da bastaydı. Sosun bir kara tüplü bol jarıktıktın. Jürgende karşı, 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 karşı. Soğuk koridordan alı jağına geletken sezetimiz. Ağay geletir, ağay, Muhan geletir de bärimiz. Otura kalatımız, şolamay. Jarıktık. Qoğrau soğulat, sosun bilmeydi onu oksun, men bermeydi. Sosun bizde bir pısık jigittere boldu, bir Amantay degen Kostanaydın. Marhum kaytıs bök kettik o deyim bugün de. Sol, ağay, ızbanok, ızbanok de baykaysan. Son jaratmaydın. Tırjıyıp, al, Qoğrau bası şıgındar deyit on jarıktık. Sol, men sol kisge birde bir sorak koydum, ağa siz Abaydı gördünüz mü dep. Bäli, körmegin deşe. Men Abaydı gördüm. Men o kez de 6 jas dedim. Men äjem ertip Abaydın üyine ap bardı. Barsak Abay ak boz üydü tördü döngölök stoldun basında oturukken turup men äjeme selam berdi, oturduk. Eke uzak aŋgimelesti. Men tek işim pısık betti. Sosun äje kaytayık, äje kaytayık dep ıngıslay berdim. Sosun bir kez de aytti. Bala özün tente ekesin o deyip aytı deydi. Abaydı körgönüm de, bilgönüm de aldartı osu deydin jarıktık. Sol bugün Kulay'ın kutureti de bizge sonday kisige sabah bergizip kazirende ızdesin qaydan tabasın ondaydı. Bizim bağımız edi osu. Bizim adibetçi olup kalıptasımızga osu ben kafedrada bağalarım үлкен қамқоршылық жасады. Темірғали Нұртазин дейтін ағамыз болды, оқысы қазақ совет әдебиетінен сабақ беретін. Өзі бір мінез бір түрлі адам еді. Бір мүгедектердің мәшинесін мініп жүретін оқысы. Соның бір күні Мәскен апай кафедраның бастығы автобустың аялдамасында тұрса өтіп баратыр екен, Мәскен апай қол көтеріпті. Сол тоқтап сосын, е Мәскен деп сөйтті. Мен алып кетіңіз, темеке деп сөйтті. Қойбай, мен алып жүре алмаймын, өйткені мына машина авария жасайды деп. Өзінің кафедрасының бастығын алмай кеткен. Кегесі Мәскен апай ренжіп, темекең осындай қылды, өзі кетіп баратыр машинасын. Машина бос, мені алмады деп. Мәулен Балақаев дейтін ағамыз оқысы не еді? Оқысы лингвист еді. Қазақ тілі ғылым академиясының корреспондент мүшесі еді. Қазақ тілінен сабақ берді, жарықтық. Қазақ тілі ғылым академиясының академигі бізге анда-санда келіп лекция оқып жүрді. Академик тіл білімі институтының директоры, академик Смет Кенесбаев дейтін ағамыз болды. Сол кісі екеуі құрдас, әзіл қалжың сұмдық болатын. Кейде кафедра отырып екеуі әзілдескенде. Соның бір кезде бір жыл әйтеуір демалыс алыпты жаңа Смет Кенесбаев. Сосын енді сен досымсың ғой, бір жағы жанашырсың, сен кафедраны мен демалысқа кеткенде сен басқар деп институтты директордың міндетін атқарушы қылып тағайындап кетіпті. Екеуі қаржыны қатты еді, сол келгеннен кейін 30 жылдан демалыстан қайтып келсе жаңағы Смет аға Кенесбаев, Балақай орнын бермейтін көрінеді. Иә, шаруам болса айта бер деп. Ана кісі қипақтап не істерін білмей қалыпты. Сосын кейін Смет аға сол түсте ол кісінің бір неге апарыпты, ресторанға апарып шай беріп. Ал енді Мәулен, сен орнымды маған бересің бе, бермейсің бе деп. Ой құдай ау, мен не істеймін оны орным саған, сенімен құрдас болғансың, қалжыңдасқаным ғой дейді. Ол өзі білмеймін, өзі қазақ тілі маманы, аты Мәулен, фамилиясы Балақаев, түрі қазаққа ұқсамайтын. Мұрны қолағаштай. Сол баяғыда бір Панфилд паркінің ішінде бір ресторан бар еді, сол ресторанда отырса керек. Соғыстың кезі бір екі әйелге жанындағы дастарханға жайғасыпты. Екеуі қазақшан соғып әңгімелесіп,
Сүтсе жаам ек бирөө анаган айдатып көрүнөт. Эй, пеленче. Муну жалгыз отур экен, муну мен сүйлөшсөк кайтыбыз. Муну колагышта экен өзүн деп сүйт. Сосын көрсөк көрөйүк. Ал энди булдан бир деген шагыма чыкпайбы? Кайдан билейин энди дегенме сүйлөшөйүкса дейтин көрүнөт. Сүтсе сосын ай тил билип кайтсак айтабыз деп. Сүтсем өлүм балакап казакша. Ал тил билсем мен төбөмө бир төбөмө бир айран коёюн деп келдиңдер деп. Экөө ресторандан кашыпты, каша чыгыпты. Сондай бир кутулду киси болатугун. Сосын Мухаммеджан Карасаев сабак берди. Кагамыз. Түсү суук. Көп күлө бермей тугун. Өтө билимдүү адам эле жарыкты. Бир күнү Белгибай Шалабаев дейтин агабыз болду. Казак әдебиетінің методикасын сабақ беретін. Сол кісі шашын бояп кетті. Кафедрада мәжіліс болып жатқан. Мұхаң жаңа Қаратаев ағамыз жаман көзімен қарады. Өткен кезінде Мұхаң оған көп қамқорлық жасаған сияқты. Қатты бағалайды. Сосын қыпылықтай бастады. Қыпылықтаса терлік кететін Белгібай ағамыз. Терлік кетсе екі жесіне екі орамалды салып қояды, кезек-кезек сүртіп отыратын. Терлеп кетті осы. Бір кезде жаман көзімен қарап, «Я, Белгібай, сен мынауыңа жол болсын» деді. Шашын бояған ғой қап-қара қылып, әппақ шашын. Сонан қыз қыпылдап, тізесін сүрте беріп барамын, мұқабыл ақылды бастым гүлдегені ғой деп. Кейінгі бір кафедрада, мен кафедраның мәжілісінде, ол кезде бәрі түгел жиналады, кафедраның мәжілісінде. Белгібай Шалабаев ағамыз сол шашын түгел сыпырып тастап кетті, тақыр басы. Сосын Мұқаң ылғи жаңа Қаратаев кешігіп жүреді. Кешігіп келді кафедраға. Бірден Белгібай ағамыздың басына көз түсті. Отырды, «Я, Белгібай, енді мұнауыңа жол болсын сенің» деді. Мұқа, ақылды басқа ақымақ шашының керегі жоқ қой дегенім ғой, алдырдың да тастардың. Жұрттың бәрі түгілді кафедрада. Нығмет Сауранбаев аға, әр қайсының өзінің бір ерекшеліктері бар. Нығмет Сауранбаев ағамыз академик, вице-президент академияның. Лекция оқиды. Сабақ береді бізге. Мен өзім оқыған группаның старысымын. Анда санда бір әйтеуір айлық алатын күн сабаққа сәйкес кеп қалады. Менің бір күн сұрады осы, сен қай жерденсің өзің деп. Мен Жамбыл облысы, қай аудан, Талас аудан. Ойбай, мен Қордай ауданынанмын ғой. Сен інім әкесің ғой менің. Ал енді сен академияға барып келесің ба? Барып келейін аға. Қолыма кішкентай бір шамадан сияқты дипломат деген болады ол кезде. Іші бос екен, сол дипломатын берді. Академияға барасың, ана жерге кіресің, кассада бір әйел отырады кассир. Соған барсың, менің жалақымды салып береді деді. Жұмды дипломатын алып, айтқан адреспен бардым. Сөйтсем бір аппақ жұмыртқалай әйел екен орта әйел. Сам дипломатымды бердім, дипломатымды. Сосын кейін, менен сұрады, көп сұрады, оқы сабақ беріп, я білеміз сабақ беретін. Сен сонда оқисың ба? Жоқ, оқимын мен сонда маған дипломатын танып тұр оқысын. Салып берді ақша. Сонда мен саңлағаным жоқ. Сол кездегі біз енді кеңес өкіметін жамандаймыз ғой. Жамандайтын жерде көп бар. Жақсы да жағы бар еді. Мәселен, жұрт жаппай тегін білім алатын. Бала бақша болсын, орта мектеп болсын, жоғары мектеп болсын, бәрі тегін еді оқы. Мәселен, денсаулық сақтау саласы тегін еді бәрі. Тегін болатын. Сосын бүгінгіде емес, әр қайсына бір үйге үйде кірсен, әр қайсына әргім ие айтыр. Жеке меншікке бөліп-бөліп берген быт-жыт басыңа айналады. Мұйын қойнайды. Бұл кезде, мәселен, үйде бірдеңе бір істеп қалма, істемей қалса кран.
дом управление дейт он болот, соған барамыз. Айтам, өзі келіп істеп береді, бізден ақша алмайды. Қазір бір деген түрте салатта 20 000, 17 000 теңге дейді. Оның қанша тұратынын біз білмейміз. Береміз амалымызды оған. Бұл бір жағынан енді өзі осындайдан қайсыздықтары болып жүр. Содан енді деп оқиды Нығмет Сарымбай ағамыз. Енді емтихан алатын кез келеді ғой. Емтихан алатын кез келгенде жаңа оның тәртібі жоғары оқу орнында. Фамилиясы тұрады, соның жанына баға, оценка дегені бар, бағасы. Бағасынан кейін жаңа экзаменатордың қолы бар. Сол бағаны қояды да, сосын бұна жеке-жеке тұсына қол қоймайды әрқайсы. Төменнен жоғары қарай ятақ батпишу деп қол қоятын еді. Татьяна Андреевна дейтін деканаттығы қатшы бар, соған апарсақ қабылдамайды ана. Аға мынаны қабылдамады деп қайтып әкелсем, ашуланып, у каждого своя голова. Какая разница? Я же подписал депті. Соның ведомство қайтадан қол қойдырады. Шала білінетін жағы. Ақ көңіл еді. Енді бізге сабақ берген аса ғұламалардың бірі әлкей Қақанұлы Марғұланов ағам. Мен ұстазым болды. Көп ақылдастым диссертация жазу барысында. Әлкей аға бұл кісі Қаныш Сәтбаевтың күйеу баласы еді. Туған қарындасын алған Қаныш ағаның. Ана кісі жаңағы қалжалап диеті дейді ғой, сондай тамақ береді. Ана мен тосып отыратын барсам демалысқа шығады далаға, айналып келеміз деп. Жүрісі бір түрлі десе. Қойтан, құлақ баламы деп қорқатын жарқ, басымызға келді қазір. Күлсен кәріге күлтеген. Сон бір күні нені ана қазір Қонаев көшесі ғой Алматыда. Карл Маркс пенен Калиннің көшесін білмеймін, не деп атайтын қазір. Сол Калиннің көшесінің бұрышында Димекен Қонаев ағамыз кезінде ғалымдарға, өнер қайраткерлеріне, сосын белгілі адамдарға деп арнайы үлкен үй салдырған. Сол үйде тұрады ғалымның бәрі. Соған екеуміз сол үйден шығамыз, ана опера театрына жақын татаң жүреді, жанынан қалмаймын. Алдымен жай бастайды, сонымен қат жүреді. Мен зорға ілесіп отырамын. Сол бір күні келсек ана опера театрының оң жағындағы саябақта Абдулиндер отыр екен. Ришат Мұслім Абдулин, ағайынды екеу. Сетчаны талтыңдық келіп, ана екеуін үміліп қалам. Сен Абдулиндерсіндер ма? Я дейді сетчан. Екеуінді ән сырасындар ғой, жарайды. Жарайды енші деп жүріп кететін. Кейін мен декан болғанында барттырам ғойын, жүзбей барамаға. Құдай-ау сол кезде. Бүгінгі де көрінгінің қолында жүрген телефон жоқ қой бізде, жоқ. Ол суретке түсу үшін студияға апаруым керек. Қайтып апарасың ондай адамдар. Сонымен мен мәселен үш жыл сабақ берген әуезовпен де бір түскен суретім жоқ. Ол сабақ берген ағаларыммен түскен суретім жоқ. Әлкей ағамен де түскен суретім жоқ. Үлкен өкінішім осы менің. Кейін мен декан болып жүргенімде маған айтады, Мырзатай, маған бір секретарь берсейші деп. Сонда ойлайтын болу керек, мен деканның қолында бәрі бар деп. Ой, аға, ондай мүмкіндігім жоқ қой деймін. Солай ма дейді. Мен диссертацияма жетекшісі Бейсенбай Кенжебаев болды. Сонымен қосалқы осы кісіден айтқан ағаңнан айырылма, Бейсекен. Әлкеймен ақылдасып отыр негізінде деп. Сонымен ылғи соғысын. Ерте келем, кеш келем, сен неге бүйттің демейді ғой жарықтық, ренжімейді. Кел төрге шықтып, кабинетте барамыз. Кабинетте, құйта қандай кабинет, сол кезде қанағатшыл екен ғой жұрттың бәрі өзі.
Ol sonunda bär turat sağsı kitaptar sıyma. Son bir günü kızdın güle cazda ekspedisyaga ketedi o kız. Kol kus. Kus bolgansa kolun bärin bitmen orap tıstaydı. Bir gün kelsem sol kus kozgan ba sol bitmen orap tıstap otur eken. Son tartpasını açıp eski stol. Cazu stol. Tartpasını açıp mağam bir nerseni körsetedi. Мырзатай, мынаны қарашы. Мынау қазақ үшін түк емес. Ал мынау әлем үшін бұл сенсация деп. Сөйтсем, оқысы жүрген кезде қазақтың ойы өрнектері, соның жобаларының бәрін жинап жүреді екен. Маған бір кезде айтқан сөзі есімде қалды. Мынау біздің мынау өрнегімізді қошқар мүйіз дейді ғой қазақ. Ол расында қошқар мүйіз емес. Ол Шынтыбайтында келгенде бұл самұрықтың басы. Самұрық. Біздің ол бір кезде символымыз болған деген әңгімесі есіме түсті. Кейін мен бір журналистер сұрағанда мен солай жауап бердім. Бұл қошқар мүйіз емес біздің. Мамандар айтып жүрген. Әлке ағамыз айтқандай осындай болады деп. Сабақ берген бір сүйікті оқытушымыздың бір Зейнолла Қабдолов еді. Зейнолла Қабдолов аға. Өзі әдемі адам, қыздар қызығат, сосын оның сол кездерде жайық қыз дейтін әні болды. Шіркін ай ойда жоқта болдың деген. Жайықтан бір қыз көрдім, қарақат көз деп басталатын. Сол әнді айтып отырамыз көледі, қор мүлін, ана қыз кіріп келеді. Маңдай жақтап, әппақ. Қыздардың бәрі қызығып отырады, көзін алмайды. Олай жүрсе бұлай, бұлай жүрсе бұлай қарайтады кісіге. Ол кісі айтатын маған, Мырзатай, табысты бол, тілектеспін. Сен менен кейін 10 жылдан кейін келдің кафедраға деп. Ол кісі 27 жылғы ғой. Менен бұрын 10 жыл бұрын бітірген университет сол. Мен одан кейін 10 жыл кейін келдім. Ал менің етене өте жақын ұстазым. Біреу Есмағамбет Смайыл, Қазақ СССР ғылым академиясы корреспондент мүшесі, біреу Бейсенбай Кенжебаев. Сен ол Есмағамбет аға Көкшетаулық еді. Сол кісімен ылғи не қаласым, ақылдасып отыратын бар. Мен әлкей ағамен де Есмағамбет ағамен де ақылдасып отырдым. Бейсекен сүйтетін, осы екі ағаңнан айырылма, осы екі ағаңнан білмеген жеріңді, мен болмасам сол екеуіне барып жолықты. Есмағамбет аға бір жақсы жерде тұрды ода, Алматыдан Абай көшесімен, Мир көшесінің қиылысында бір. Сонда жазушыларға, ол кезде қайраткерлерге салған үй, сонда Ғабиден Мұстапин тұрды. Ғабит Мүсіреф тұрды, сосын біз Есмағамбет ағамыз да сол үйде тұрды. Бір күні сабақ береді ғой енді, бір күні коридорда жолығып қалдым, мен сабағыма келгем. Мен сонша іздедім, сен таптырмайтын не деп сөйтеді маған. Сөйтсем Москвадан бір атақты профессор келген екен. Сол келсе мен таныстырып отыратын кегендермен. Аға, пәтерім жоқ қой, пәтер іздеп сандалып жүрем қой дедім. Не қыл дейді? Пәтер жалдайсың ба? Пәтер жалдайым. Сен ертең келіп кетші үйге дейді. Ертең Есмағамбет ағаның үйіне келдім. Бірінші қабатта тұрады. Жаңағы Абай емес, Мир жағында. Келсем үйінде бір азамат отыр екен. Менен үлкен жасы. Сосын кегесін жүр деп кабинетіне кірдік. Кабинетіне кіргесін келіп, Мүтәлләп деді. Мүтәлләп. Сен шауып шыққан жерің мектеп директоры. Сен ауылға қайт. Елге қайт. Сонда бар мектеп директоры боласың бұрынғыдай. Ал сен қазір тұрған үйіңді бұны Мырзатайға бер. Біз осы жігіттен үміт етіп отырмыз. Бүкіл кафедрада.
Kazak adibiyatın bir bolaşağı bolat dep. Sen kıynalman dep. Ana kısır. Kattı ne akıp kaldı. Oyumda boylandı bırak. Çaray dağı dedi. Keyin bildim seçtim. Mütalep Nurtazin degen Esin Mahmut ağanın Akbesinden tuğgan çiğen eken. Tuğgan çiğen. Ne degen kudret? Öz Kökşetaudan. Men Jambıldan mın. Ekü tuğ bir ağan emes bin. Sondan tuğgan çiğen eline kaytarıp mağan ana üyüngdü bosatıp berdi batır. Uaqtınça osı tura tursun, kazı kangıp jürdim. Kazı esim alsam, say sögüm sarkırat jürgim. Ne degen adamdar ed ağalarım? Ne degen kudret? Ne degen bağırmaşıl? Men osını istey alam ba, istey almayım ba, dep keyde oylanıp kalam. Al endi Kur'an'da da aytadı o, kolumun gelse jaqsılık iste dep. Koldan gelgen jaqsılık istewge tırsıp jürmiz. Bırak keyde osı ağalarım esime tüskende kayran kalam. Bulardın kayırımdılığı. Bulardın parasatlılığı. Bulardın öz ara bir aykasatınları da var. Onu aytkanım jok. Pendemiz o, pende boğa tüsken onun bäri bolar. Süytüp kimnin Karl Marx kaz Konayıp köşesi, sonra menen kaz umutup aldım, kay köşenim, kirip köşesim ma, sonun kıyısına jakın jerde, Panfil Parkı'nın karsağında, bir aulada, bir kazakça bilmeyim ne deyin, baraklar boğan. Sonun birinde, jana Esin Mahmut ağanın kağız karton bar o, domalak. Sodan soğukkan üyü var eken. Кішкентай кіреберісі былай да 2 метр, былай да 2 метр, 4 шаршы метр. Кірсең бөлме. Кейін оны сезді қойды, қыстадық сол жерде, қыстың күні. От жақтан лап ете қалады ыстық боп, от басылса тез суиды. Бірақ бізге сұмдық қайырымдылық жасады. Соның бір пайдасы жақсыдан шарапат деп, сол үйде тұрғанда Әбіш жиренші дейтін ағамызбен көрші болдық. Ne yapış iğrençin. Muhtar Öztürk'ün Abay yolundaki Abay epopeyasındaki Cirençek Şeşen'in emiresi. Oğuzsa Cirençek Şeşen'in bel emiresi Abiş Ağa'nın şeşesi ben biz benim anam gelip köşk begende iki yıl çaksa görüşüp hep engin resmi jürdü. Talay engin ben Abiş Ağa'dan istedim ben Abay Tural. Yel bile vermeydin. Biz özümüz burun istemegen kitaplardan okumağın, romanlardan okumağın canlılıklarını ben Abiş Ağa'dan istedim. Özü, devlet tıkısının tıkımı o, közü kışkırım, çıplık takpaladım. Kafamız sağ, kıymet, sağ ilemez, sağ kışmet apay. Bir internatın ben geliştim, sonunda bir öpüsteydim. Tüyek boy alasa, jügürüp, katlı jüret, базардан чыкпайды ғой. Базарға барып қойдың етіне келеді. Біз шақырат Мария көмізді. Сырық жеңдер, жеңдер. А Мария соғысымен бірге қызмет істейді. Жемпейді. Бермесе де бай жақсы, жемесе де май жақсы жеңдер деп отырады. Бұлай бір тәкәбір адам сияқты болатын, бірақ өте бір. Жанын жайсаң, керемет адам, жарықтықтар, иманды болсын. Менің тікелей ұстазым Бейсенбай Кенжебаев келдім ғой. Бұл өзі момын. Сырттай қарасаң момынның да момыны. Академияға пәлен рет ұсынылды, мүшелікке өтпеді, өткізбеді. Жанымыз ашиды ғой. Бір жол ең соңғы рет неғанда ұсынғанда өтпеді, өтпеген. Қасына ілесіп, біз Мұхтар Мағауин екеуміз үйіне келдік бірге. Қайғырады ғой әрине, қатты қайғырды өзі, қабырғасынан қатты батты. Бізден жоқ, өзіндеден жоқ. Сон бір кезде телефон шылдыр ете қалды. Сөйтсе қызмет кеңес бай екен. Бейсекең білмеймін біреуден, ана есеп комиссиясының ішінде біреу бар екен, танитын. Содан білді өтпегенін. Өтпегесін алдарсына қараған жоқ кетіп қалды қортынысына. Үйге бірге келдік, сосын. Жас, Смет ағамыз екен кеңес байымыз бандаған. Бейсеке, бұл жол бәрі дұрыс болады.
ойдағыдай болады, уайымдамаңыз. Мен жаңыз десем, сіз кетіп қапсыз. Мен өзім даусымды бердім, деді. Сол кезде қабырлық қойған еді. Бейсекен бірде бір дауыс алмаған. Сосын айтты, жаным ашып кетті. Смет ау, деді, Смет. Мен жан қабырлады ғой, мен бірде бір дауыс алмадым, деді. Мен сол кезде білмеймін, Смет ағамыздың қандай күйде болғанын. Оғысы мен дауысымды бердім, деп сүйде отыр, бірде бір дауыс алған жоқ. Сондай бір момындау күшет, бірақ бұл лекси оқығанда бір қарқында, бір ажарлығы оқи алмайтын. Өте бір адам үшін пыстыратылай болатын еді. Бірақ терең білетін күшеті. Енді басы аяғын айтып келгенде, біздің Қазгудың қазақ әдебиеті кафедрасы бұл сол кездегі Қазақстандағы жоғары оқу орындарының қазақ әдебиеті кафедраларының іштері маңдайалдысы болды ғой деймін. Және осыншама құдіреттер, осыншама қасиетті кісілер істеп жүрген кафедра ғой. Сол кафедра Қазақстанда ешкім қолын алмаған үлкен бір проблеманың бастаушысы болды. Ол оның басында Бейсенбай Кенжебаев тұр. Қазақ әдебиетінің тарихы көне дәуірден басталады. Бізге мынау қазір татарлар емделіп жүрген, өзбектер емделіп жүрген ескі әдебиет мұралардың бәрі қазаққа да тән. Біз осыны зерттеуіміз керек деп тұңғыш мәселе көтерген адам. Ол тынбайтын кісі, өзін демей жүріп. Мағжан Жұмабаевты ақтау керек деп бір әңгіме келіп қалғанын білем. Кезінде жазушы баспасының директоры болып тұрып, жұрттың бәрі қарсы болғанда Абай жолы романын кітап шығарып жіберген ғой. Соның талай жазан алған адам. Өз былай қарасаң момын шықты. Құшты өз батырадың біз. Мен 1964 жылы мені аспирантураға көшірді. Өз Бейсекен. Мен енді көптен ойланып жүрдім, мұрзықтай. Осы тапсың қолыңнан келеді. Біз ешкімнен кем емес біз. Бізде көршілер туралы туыстас халықтар секілді бізде. Біздің де байырғыдан заманнан келетқан әдебиетіміз бар. Оның тарихы байтақ. Әл бүгінгі айтып жүргендей, қазақ әдебиетінің тарихы 18-ші ғасырдан басталады деп, бұл әңгіме бекер. Біз мұна осы дәуірді зерттеуіміз керек. Мен ойымнан кетпей жүр, саған сол түрік халықтарының орта әдеби ескерткіштерді берсем, олардың қазақ әдебиетінен қатысын зерттесең, сенен кейін мен Мұхтар Мағауин шақырып, аспирантураға алып, Мұхтарға қандық дәуірдің әдебиетін берсем деп жүрмін, деді. Мен келістім. Оңай болмады. Бұл ешкімнің санасына кіріп болмайтын, ешкімге түсіндіре алмайтын ол кезде. Айтсаң, аттон алып қашатын, үркетін, қорқатын тақырып еді. Мен осы тақырыпты жазып жүріп, есімде мені үш жылдай, ол кезде КГБ дейміз, Қазақстанның қауіпсіздік комитеті, ол қазіргі Калинин көшесі менен Мир көшесінің бұрышында бір жігіт бір айдан аса мені қатты мазаладым. Орыс па, еврей ма, бойылсын 2 метр, менен жасы үлкен. Бір сол зданияның өз сұры өзі. Соның астына бірін подвалына, астына аппарат, бір кабинет бір, кабинетке кіргізіп алып, алтақылады ғой. Мен айтам, мұнандай. Ой бе, бұны, какой там, о чем ты болтаешь? Какой древний литература казах?
Ничего подобного. Прекрати. Ой, мать, жаным қалмайды. Сос мен айтып, мен емес қой айтып отқан. Мәселен, академик Радлов, академик Бертельс, академик Бартель, знаменитый академик. Все об этом говорят. Я сейчас уже приступил к исследованию. Ол кезде қазақ әдебиетінің неге екенін білмейміз. Өзге ұлттар сияқты емес, біз 1937 жылы қазақ бәрінен де азапты көп көрді. Қазақтың бетке ұстайтын әрқайсы көсем болатын ұлтына сондай адамдардың бәрін ұстарамен қырғандай қылып, шашын ұстарамен қырғандай қылып алып кетті бәрін. Атты, жазаларды, түрмеге жапты, ит жеккенге айдады. Қазақтың көрген қоқайлардың бірі осы. Сол кезде сосын баяғы соғып орталық комитет дейміз ғой, соның саяси бюросының қаулылары шығып жүрді. Бізде жаңағы аналық халық жауы деді ма, халыққа жат мұралар бар деп. Сөйтіп, мен мәселем мектеп бізден бұрын қабылдаған. Мектепті оқып жүргенімде Ер Тарқын, Алпамыс, Қобланды Батыр, Қозгөрпеш, Баян Сұлу, Қыз Жібек осы епостардың біреуін де оқығам жоқ. Бізге оқытқан жоқ. Оқулықтың жоспарында болмады. Сондай сұмдықтардың кезінде Бейсекеңді шығармайтын жоқ, Кенжебаевтың профессор, қазақ әдебиетінің ол кезде кафедрасын меңгеріп отқан адам осы ескі тақырыпты зерттей бастады. Бұл жалғыз Бейсекең емес, Бейсекең шын мәнінде халқымыздың қаһарманы еді. Сол сияқты қазақ әдебиеті де ол кезде бұл жаманшылық кезі қазақ әдебиеті кафедрасында үлкен батырлық еді, ерлік еді. Сол қиындықты көп көрген сол ағаларымыздың біраз жазаланған, солар бір ескі әңгімен айтайын дегенде бұрынғы. Сонда есікке терезеге қарайтын жалтақтап, біреу тыңдап тұрма дегенде. Біз соны сезіп жанымыз ашқан. Сөйтіп, мен аспирантураға алындым. Үш жыл аспирантура, соның алғашқы жылы әдебиет оқу, зерттеу, танысу. Екінші жылы біз Мәскеуге жіберетін. Мәскеуге Ленин кітапханасына барамыз. Онда жоқ емес нәрсе жоқ, бәрі бар. Сонда мен үш ай отырып келдім. Сонда барғанда ақша жоқ, бізге жөнді ақша бермей, жататын жер жоқ. Тәкен Әлімқұлов дейтін ағамыз, жазушы, өз оңтүстік жағынан, осы қазақ әдебиетінің, Совет одағы әдебиет, жоқ, қазақ жазушылар одағының, Совет одағы жазушылар одағындағы өкілеті. Осының адресін алып алғам, барғасын кейін Тәкен ағаға тіке бардым, барып, сөйтсем ол жазған өзі де Москваның жаңағы Лит әдебиет институтының жатақханасында тұрады екен. Барып күттім, жаңағы вахтердің қасында отырып. Кешке таман келді, соны айттым, мен Мұзатай деген бір ініңіз болам, аспирант едім, аға, жататын жерім жоқ. Сіздің қасыңызда орын болса, жатайын деп келдім. Жүр ендіше. Мен қасымда біреу бар, бір орын бос тұр деді, бөлмеде. Барса қасында Қалихан Ысқақов екен. Сол кезде сол институтта оқып жатқан. Үш ай. Демейін, бір екі жарым айдай ма, соғысын жанында болдым. Кейін бір кездей соқ. Шериаздан Елеукент дейтін ағамыз болды. Өте бір қадырлы жақсы кісі еді Шығыс Қазақстаннан. Сол кісі
Қоғамды қылымдыр академиясы доқы үйтін еді. Соғысыңыз деп барып, жолыға қалдым. Сосын айттым, аға осында келгім мен. Енді бір жартайдай қалды. Ана Тәкен ағаның жанында тұрам. Мүмкін болса енді ыңғайсыз болып отыр. Сіздің жаныңызды орын болса тұрсам. Бұл мен кел. Сөйтсем өзінің төсегі бар, жанында диван бар. Мен диванға жатам. Бір құдайдың бір маған берген бір рахаты болды. Академияның асханасында тамақ өте арзан. Қаламен салыстырғанда. Жартайдай сол ағаның қасында жаттым. Жаңағы Тәкен ағаның жанында болғанда көрген бір қызығым. Ана Тәкен Әлімқұлов ағамызды Қадихан шал дейді екен. Шал дейді. Сөйтсем, Тәкен ағамыз Қадиханды кетік дейді. Бір түс кетік өзім. Тәкен ағамыз жұмыстан кейін жаңағы шахмат жақсы ойнайды екен. Еврейлер бықпыт қылып отырады, ақшана деген, ақша ойнайды. Бір күні оғыс келді, біз жатақан қолдымыз. Қалихан Сықақ ет асады. Ет асып оны қамырын елейді. Қамырын елегенде, ана айран құятын шыны бөтелкі бар ғой. Сонымен елейді ғой қамырды. Кәзімді ет асып, ет жеп мәресері болатын біз. Бір күні Тәкен аға екеуміз қатар кеп қалдық. Сөйтсек, Қалихан жарықтық. Әруағынан айналайын. Мәз болып отыр. Әй шал, сен айтпапсың бір сұмдық нәрсе жазған екенсің ғой. Міне жұлдыз, деп жарқ еткізіп көрсетті. Жұлдызда Тәкен ағамыздың екі әңгіме шыққан екен. Біреу Саржайлау, біреу Ақан сері туралы. Саржайлау Тәттімбет жайында, Тәттімбеттің бір сүйген сары қызы бар екен, сол. Мен сен келгенше оқып қойдым деп сөйледі, сен деп сөйлейтін Қалихан. Оқып қойдым, керемет екен мынауың шал. Құттықтаймын деп. Сосын айтты, тамақ жеп, ет жеп алды, сосын ал енді. Сосын төсекке отырды, малдасын құрым. Сен де отыр деп, мен де отырдым. Қалихан да отырды, ана бір төсекке сөйтті. Оқшы дедім. Қалихан дауыстап оқыды. Сол кезде ана мұрын сүртіп қояды екен, сәлбес. Ай, мына жерде тастап жіберіппін ғой деп қояды. Өзін өзі риза болған ғой. Ай, мына жерде тастап жіберген екен ғой деп жарықтық. Балаша мәз болды. Сөйтіп мен Шерияздан ағаның жанында жартай тұрып Мәскеуден қайттым. Диссертацияны бітірдім. Бітіріп. Бірақ созылып кетті өзі. Бір кітаппен айналыстық. Кітап шығару керек болды. Бейсекен айтты. Алдында бір кіші кітап шығарайық деп. Мен қорғағанша Жамбыл облысының Еңбек туы дейтін газеті бар еді. Сонда менің класстас досым Бақтияр Әбілдаев дейтін жазушы, өзі зерттеуші еді. Сол газетте істейтін. Түгел диссертациям жариялап бітті. Еңбек туы газетіне. Сосын арасында Еңбек туы дейтін журнал бар, соған жариялап отырдым. Бір күні Әлкен аға кезекті келгеніме сосын маған айтты. Ай, Мұрзатай, мынау барлық әдебиеттерде ғалымдардың бәрі ескерткіштерде бір геройдың біреуін Тони Кук деп жүр ғой. Сен тұңғиық депсің ғой деді маған. Ана журналды оқып отыр екен, Еңбек туы. Жоқ, Білім және Еңбек деген журналды. Иә, мен солай ойладым маған. Қандай ойлап, неге өйтіп жаздың? Себебі бұл өте тұңғиық терең адам. Сосын ана таста жазылғанда тұңғақ деп тұр.
Onu yazganlar, tasqa kaşap yazganlar Kıtaylar. Mümkün kate yazdım ha dep. Sosun bura öz teren adam dep yazdım ben. Süytip yazıp edip dedim. Sen oydan, nağın oysa. Tüyen üstünde turup sıyrak ötken kazak tirşilik sıyaktı. Dep. Katı oylandırdım ben. Kel akhırı oylay gele men tonu kök dedim. Bәрбір мен ойымша жаңа Қытайдың бәтішілері қате қашаған сияқты асқа. Шында тоңыр көгі көзді түріктің көк түрік дейді, түріктің кез үйлердің, үйлердің бәрі көктің шатырпа ұлып тіккен, әйтеуір көк аспан, көктен жаралған біз дейді, соның бәрін ескеріп мен тоңыр көктерін. Ал енді менен баршылдығын айтайын. Тоңыр көк деп бұның атын алғаш жазған мен тарихта. Бұл әділет үшін, тарих үшін, шындық үшін айтуым керек менен. Бұл дәуір, әдебиет дәуірі маған оңай болған жоқ. Таяқты көп жедім мен. Мәселен, Бейсекеңде естімеген сөзі жоқ. Біз 1967 жылы ертеде қазақ әдебиеті кафедрасы ертедегі әдебиетті салар дейтін кітап шығарды. Бұл қазақша айтқанда біздің қанымыз ішкен кітап болды. Бұның қарсылары көп болды. Аяқ бастырмады. Анда жазды, мұнда жазды. Сонда да Бейсекең шыдады. Сөйтіп жүріп ақыры бұны бұл кітап шығарамыз ба, шығармаймыз ба деген мәселені ол кезде госкомиздат дейді, Қазақстанның жаңағы баспа жөнінде комитет кітап шығаратын. Сол комитеттің төрағасы, министр ғой, Зазулин дейтін орыс болды есімде. Сол Зазулиннің кабинетінде талқылайтын болдық қой. Мен сол кезде екі жар болып айтыстық. Бір жағында осы тақырыпты қолдайтын менің ұстазым Бейсенбай Кенжебаев, Есмағамбет Смайыл, атақты адамдардан Әлкей Марғұлан академик, Қанғали Сүйіншәлиев профессор. Екінші жағы, қарсы жағы академик Қажым Жұмалиев. Ол кезде оқысы қазақтың қара шаңырағы ең алғаш Қазақстанда құрылған бірінші тұңғыш жоғарғы оқу орны Каспий дейміз, Абай атындағы Қазақтың педагогикалық институтында қазақ әдебиеті кафедрасын басқарады. Соғысы бастап келді академик Қажым Жұмалиев. Дербіс Алин деген кісі болды, әдебиетші. Ысқақ Дүйсенбаев дейтін кісі болды. Ысқақ Тәкімұлы Дүйсенбаев дейтін белгілі адам. Олар қарсы. Каспийде үлкен конференция болды. Әдебиет тарихы туралы. Сол Бейсекең бізбен ақылдасып, ол кезде менен кейін аспирантураға Мұхтар Мағауинді алған. Оған қазақ хандығы дәуіріндегі әдебиет, поэзия. Екеумізді алып барды, баптап. Былай сырттай көріп жүрміз ғой, мен Қажым Жұмалиевті. Сол кезде жақындырақ көргенім сол еді. Сөйтсем өзі неден Қазбек дейтін папирос болды. Соның қорабы бар. Қорабын ашып қойып, папиросты жаңа түбіне мақтатыға деген, жүрістерін кемен тартшы беріп, конференцияны басқарып отырып, темекін тарта береді деген. Шертіп Қазбек тартып отырды. Мұхтар Мағауин сөйледі. Жоқ, тұра тұр, мен ішіне ерте кетіп қалдым. Жан Зазулин жинады ғой бізді. Екі жар боп бардық жаңа. Осы кісілер жаңағы Қажым Жұмалиев
Ысқақ Дүйсенбай, Әлуар Дерипсәлиев, Дерипсәлин. Осы үшеуі қарсы ескі әдебиетке. Бір жағынан жаңағы осы әдебиет қолдайтындар ескі әдебиет. Бейсенбай Кенжебай біздің бастап отқан кафедраны меңгерді. Академик Марғұлан, Әлкей Марғұлан, Есмағым Мұтсымайды, Қазақ Сырқылым Академиясы, корреспондент мүшесі. Сосын профессор Қанғали Сүйіншәлиев. Мұхтар Мағауин мен. Бесеуіміз келдік. Сұмдық тартыс болды жан Зазулинді көрші. Зазулин қазақша білмейді екен, өйткені бір қазақ қасында таударып отырды оған. Әр кім сөйлеген сөзін. Қажым Жұмалиевтің қарсы болатыны, ол кезде біз оқыған кезде оқулықта, оқулықтың программасында қазақ әдебиеті 18-ші ғасырдан, 18-ші ғасырда өмір сүрген Бұқар жыраудан басталады деген тезис береді. Енді мынаға қарсы болып отыр, бізде ерте дәуір әдебиет жоқ деп. Мұхтар Мағауинға сөз берді, сөз жүрді. Бейсекен баяндады, жаңа комитетте. Сосын маған сөзді маған берді. Мұхтар сөйлегенде, Мағауин сөйлегенде, сөз болып та. Айтқан екенсің. Қайдағы әдебиет ол. Бәрі жат қазақ әдебиет деді. Сол кездегі ақындарды, жыраулардың бәрін жат санап отырды. Темекін тартық бәрі. Бұл жылдапсың деп бір рет айтып қалды. Сөз маған берді. Ол Мағауинді 17-ші ғасырды қосып есептегенді ғой. 15-тен бермен қарай. А мен ары кетіп қалдым ғой. Сосын енді маған да қарсы айтып отырды. Сосын жаңағы мен бір цитаты келтірдім. Аға, көкте Тәңірі төменде қара жел жаралғанда, екеуінің арасында адам баласы жаралған. Адам баласының үстіне менің ата тегім бабым қалған. Естемей қаған отырған. Қаған отырып олар елдің төрін жасаған, елді қалыптастырған, елге жерге елік еткен. Кедейді бай қылған, елге қалың елге жақсылық қылған. Олар осындай атақты хандар еді, олар осындай билікке келген адамдар еді деп текст оқыдым, жатқа айттым. Сөйтіп едім ана қыз. Бейсенбай, тарт мына күшіктерін дүргізбейді. Чаман үрейімішті, ондайды естімеген. Сөзді Бейсекен, қажым, ойдан шығарып тұрған жоқ қой. Мынау жігіт мені оқып отыр ғой. Тастағы жазуды оқып отыр ғой. Деп еді. Сөз емес ол. Сосын Есмағым Батаға сөйледі, сонан кейін Әлкей аға. Қалғанда былай сүңкіліп сөйлеп отырды ол кісі бірдеңе деп қарсы. Әлкей аға сөйлеген үндей алмады. Сосын айтты, қажым, сенің де бір ақылға келетін уақытың болды ғой. Мұнда дұрыс айтып отыр ғой. Мына қаршадай жігіт, ата бабамыздың, өзіміздің төрімізде туған, жерімізде туған еңбек қой мынау. Ата бабамыздың асыл мұрасын айтып отыр ғой саған. Сен неге қарсы боласың осыған деп біртада айтып тастады. Сөйтіп Зазулин аудармаш арқылы тыңдап отырып, бұл кітап шығарамыз деп қорытынды жасады. Сөйтіп 1967 жылы ертедегі әдебиет нұсқалары дейтін қазақ әдебиеті кафедрасы кітап шығарды. Ол кітап біздің әдебиетіміздің ерте дәуірін зерттеудің қарлығашы болды. Біздің қуанышымызда шек болған жоқ.
Кейин жаңа айттым ғой, конференция болды. Осы дәуірге арналған конференцияда қажымағамыз үшін мінез көрсет. Бірақ өзі бұна. Қажымағамыз өзі жарықтық. Ана қазақ эпостарынан кесіп-кесіп жатқа айтады деді. Өз әдем айтады оны. Өз де олай көрікті кісі еді шыны. Мен ондай сөйлеген естігім жоқ еді өз. Бетті кісі екен. Айтып тастайды. Бет жүзім бар деп қарамайтын кісі екен. Бірақ ешкімге ойлаған жамандығы жоқ шығар өн мен қойым. Бірақ неге екенін білмеймін. Соғыс өмір бойы. Дүниеден өткенше бұл дәуірге қарсы болып өтті. Мен ұзақ талай ақылдастық кафедрада жаңа ағаларым бәрі отырып ойланады. Бәрібір осы жаңалықтың бір қарлығашындай бір соның басында біздің қазақ әдебиеті тұрды. Қазақ әдебиетінің кафедрасының меңгерушісі Бейсенбай Кенжебаев еді. Мынау сол 1967 жылы шыққан ертедегі әдебиет тұсқалары дейтін кітап. Әдебиет тарихымыздың ерте дәуірін зерттеудің алғашқы қарлығашы осы еді. Осы кітап шыққаннан кейін дау да тыйылды деп ойлаймын. Бұл неге ертеде қазақ әдебиеті деп атай алмадық? Бейсерген айтты, тағы бәлеге қаламыз. Қой отырайық. Осы жақсылықты бойымызға сіңдіріп алайық. Сосын бұл ешқайда кетпейді ғой. Сосын қазақ әдебиеті ерте дәуір дей береміз деп. Сонымен менің де тақырыбыма қайта оралып, сол бәрібір көне түркі әдебиет ескерткіштері және олардың қазақ әдебиетіне қатысы деп жазып бітірдім. Ал енді білейін, мен бір кітабыма жазған алғы сөзінде Әбіш Кекілбаев халқымыздың ардақты жазушысы, сосын белгілі атақты ғалым Сейіт Қасқабасов академик, ол ұлы дала әдебиеті дейтін менің кітабыма жазған халық сөзінде мен осы еңбегімді қадап айтады. Қазақ әдебиетінің ерте дәуірін алғаш рет дәлелдеп зерттеген адам Мұрзатай Жолдасбеков деп. Мен шын жүрегімнен осы бауырларыма ризашылығымды білдіремін. Және Әбіштің жазғаны бар. Мұрзатайдың осы еңбегі осы уақыт. Мұрзатайдың осы еңбегі осы уақытқа дейін еленбей бағаланбай келе жатыр деп. Қайдам. Ал енді жаңағы Каспийде болған конференциядан қайттық қой енді келе жатып. Үн жоқ үшеуімізде. Бір жағында мен, бір жағында Мұхтар келеді. Бейсекең ортамызда. Каспийден алыс емес, Бейсекеңге жақын. Үйіне келдік, бірінші қабатта тұратын еді. Кабинетінде отырды. Отырып, кресласына отырғанда ішіне түсіп кеткендей болды маған. Мұңайып. Оның алдында академияға тағы өте алмай қалған жарықтық. Жаным ашылды, бірақ үнсіз отырдық, біраздан кейін Бейсеке дедім. Мен сізге талай айтып едім ғой, менің қазір семьям бар, отбасым бар. Маған да отбасын асырауым керек. Ал мына тақырыппен мен қорғатпайды, көріп отырсыз ғой. Сондықтан пәленшенің өмірімен творчествосы деген тақырыпты алып отыр ғой жұрт. Мен бір ақынды жазу үшін алайын да, содан қорғап алайын, содан кейін мына тақырып қайта оралайын дедім. Тіпті мұңайып шөгіп кетті ана қыз. Біраз үнсіз отырдық та, сосын мен орнымнан тұрдым. Бейсеке, қорғамасам қорғамаспын. Мен мына тақырып тастамаймын. Дебем орнынан тұрып жар, үш үйкедей кісі еді. Орнынан тұрып, мені құшақтап,
Besimlenseydi. Besi solay bolsa gerek edi koydu. Şimdi Kutay'a tövbe 1969 yılı özü köp korktu, köp jaltaqtap jürdü. Bize 64'te aspirantaga kettim. Men özü onu 66 yılı tayım ben bitirgen disertatsiyamdı. Onun tügöldüğü bir her jurnalga, her jürge köşürüp de jaña jariyalap gördüm. Korgauga jüreksinip jürdüm. Sosun akırıp bir gün Beysekeng aytty. Энди китеп чыкты ғой. Халыкка каттылап жатыр бул китеп. Чыгамыз коргоого деп. Сүйтүп 1969 жылы мен диссертациям коргоол. Автореферат чыгарып коргойын деп жүргөндө ана почта, глав почта деген бар, КАЗГУдун жанында. Сон жанында скверде Мария экөөбүз келе жатсак aldığımızdan kirde sayak attayım oğlum. Aldığımızdan kirde sayak attayım oğlum. Çarptık. Mukhagali Makatayip şağı geldi. Yedi adamın basına nüyüt beyd bir gezde. Bir koğamga narazı oldum ha. Özün töngürüğünde derken narazı oldum ha. Çalpı Muhang'da bilmeyim ben. Ben ışkım çazgırım gelmedi bırak. Kazak kız o keyde. Özgenin tansıgına əvəs biz. Özgenin bağlağına əvəs biz. Özgenin kütüp çarılqağına əvəs biz. Bırak özümüzde özümüz çarılqağınmaya kalatın. Tarına kalatın bir komünesimiz var Kazak'ta. Көлдей қалық мұнезі, сондай дархан қалық өкінші сол. Сөзде мұғалим Мақатайып үшкені епте ұрттап шыңкіреп жүретін сол. Жұрттың бәрі жоламай қашатын еді. Сөзде көріп, Мұрзаш, мәрия қасымда, Мұрзаш, сен қорғайын деп атыр екесің ғой. Жұрттың бәрінің осы, аузында жүр. Мен сенің қорғауыңа келіп, өліңмен сөз сөйлеймін деді. Жаман қорқып кетті, мана қыз келсе білдіре ме деп. Мұха, олар белгісіз ғой дедім. Уақыт әлі белгісіз, айтармыз деп. Жоқ, мен қорғайтын күні жазылған, мен біреуден авторефератымды көрдім ғой деген жарықтық. Бірақ Мұхаңамыз хабар бергенім жоқ, оқыс келіп. Сөйлеген жоқ кейін. Адамның кейін өкінетіні бар ғой. Сол кезде қорғамай кетсем де Мұқағали келіп, пәленшенің диссертасы қорғанды өлеңмен сөз сөйлепті деген сөзге қазір жететін ештеңе жоқ болар еді де. Бірақ шындығы солай болды. Енді қорғалық Құдайға тәуба ағай мен сағай түгел келді. Қазақстан қазақтың тарихшылары, әдебиетшілері, лингвистері, этнографтары, археологтары, өнер қайраткерлері бәрі келді. Мен қорғайтын залға жұрт сыймай отырды. Ол кезде бір кандидаттық диссертация қорғаса, бүгінгі екі диссертация қоятын еді. Мен бас аяғы бір сағатта бітіп кететін. Мен 6 сағат қорғадым. 6 сағат қорғадым. Мария Алматы ресторанында жыл бойы жинаған ішімдігі бар, жақсылығы бар әйтеу бәрі дайындап Алматы ресторанында тұр. Ойлаған ғой бір сағатта қорғайтын қайтып келеді деп. Біз мен қорғап отырмын, бір адам жіберді, не болды деп ойымдапты. Енді бәрі дұрыс, сәл кешігіп отырмыз дедім. Сонымен енді айтайын дегенім бір жағы, енді сондай қызығушылық болды. Бір адам сонда Құданың құдіреті. Бір адам қарсы шыққан жоқ. Бір адам қарсы сөйлеген жоқ. Мен қорқауымды. Бәрі қолдады.
bär koldat. Со көздө бирок сөз толастап бүтпеди. Абдулла Тажибаев агам келди. Иван Грозин сыякта таяктар кылып. Бир кезде жолдоштор, жолдоштор ай аз сөз айтылган жок кой. Бул такырып бир күндө зерттелип бүтпейт кой бул. Бул сонун басы кой бастау. Сонтан энди дауыс бериңдер энди бул кылымы кеңеси мүшөсү эмес. Dost birim de ben kılımı kenes dedi. Elkeyim var olan kayta çıktı. O olsun benim resmi töreşim et, appalentim. Gördün der koy dedi. Olsun ver protokolü var koy, yazılgan. Gördün der koy. Namır Zatay, yeğildin cügün arkaladı. Beyseke sağan rahmet. O takırıptı korkmay, jaltaqtamay, berip jazgızganına. Mırzatayga da rahmet. Al endi men bagana pikirimdi aytdım go endi. Endi men başka sunuş jasayın dep turum dedi. Jurt ne bolattık kaldı. Sol kezde mana fizika, matematika, kimya, biologiya kılımdarında eger kandidattık disertasiyada jaŋazılık aşılsa оған бірден қылым доктор деген атақ береді. Мен Мырзатайдың мынау диссертациясы біздің әдебиетіміздің тарихында, халқымыздың тарихында үлкен жаңалық деп есептеймін. Оған өздерің куә болдыңдар. Сондықтан мен бұл диссертацияға қылым доктор деген атағын сұраймын деді. Бәрін сол кездің протоколында тұрған қылым кеңесі. Жарықтығым. Маған енді Kılım doktor kaydan profesörlere hayran kalasım. Çünkü ben de profesör bular mıyım? Akademik bular mıyım? Armandalık. Bırak ben oyladım. En bu masa kandidatlığımda korga balsam eken. Bekit çekin olsun de. Sütüp kalımlar dağız verdi. Umutmasam bir adam karşı oldu oydayım. Casırın dağızda kalgan türlü dağız verip. Мәскеуге жібергенде еш кедергісіз мен диссертациям бекіп келді. Сол күнінде Мәрияның еңбегі зор. Сол банкетке келдік, банкетте өткен әңгімемді айтқан менің бір үлкен қамқоршым Мәскен апамның әкесі Мұхтар ағаның өзінің өте жақын досы семейлік Қайса Сармурзин деген ағамыз деп. Сол кезде сол банкетті Қайса Сармурзин аға басқарды. Басқарып ең алғаш айтқан сөзі: «Ал жолдастар, бүгін бәйгеден таластың қара құнаны келді» деп бастады. Осы мен есімде қалды. Сосын дәл сол күні мен қорғаған күні Алматы академияның алдында Шоқан Уәлихановқа ескерткіш ашылды. Шоқанды бергі заманда зерттеушінің бірі Әлкей Марғұлан. Әлкей аға сонда сол ескерткішінің ашылуына бармай, мен банкетіме келді. Мен диссертациямнан. Бұл үлкен еңбек деп есептеймін. Бұл енді қазақ КазГУ-дың қазақ әдебиеті кафедрасының үлкен табысы еді. Кейін мен Талдықорған пединституттың ректоры болып кеттім. Сонда Сайын Мұратбеков сол ана Талдықорған облысының Қапал ауданының азаматы еді. Доспыз Сайын келіп тұратын еліне. Сонда маған жол жөнекей соқпай кетпейді. Өйткені бір жағы машина беремін, мінгізіп келу өзім апарамын. Бір жол келді, елге баратырым деді. Сосын отырып әңгімелесіп, Мырзатай деді маған. Жұрт кейде не болсын жазады, кітап қылып шығарады. Ал сенің көлдей-көлдей мақалаң барлық жерде жарияланып жатыр. Және елдің жұрттың аузында жүр осы. Осы мәселе. Сен неге кітап шығармайсың жазғандарың деп. Сайын оған, уақытым қайды оны мен айналсады.
dedim. Sen onda yengmeni koy. Ben olsun bugün kim olup gelip dur da böyleysin dedim ha. Sen sayınsın. Cazuş. Çoğu ben cazuş sayımın. Bırak ben cazuş basmasının direktörümün dedi. Ben olsun yakında tağayındadı. Mümkün senin kitabın çıkarı için gelgen çıkarım. Sen cazganların bermağın cinap bir mahallarım. Ben özüm kitap çıkaram dedi, kitap kılım. Her vağından ayın Allah'ın sayın, çatkan yerin çaylı olur. Son bir iki aydan geyim bu, ben Almatı'a gelip, sol kol cazban bərin əkip, özünü berdim. Kitap kılıp çıkardı. Asıl arnalar de. Takırıbını özü koydu. Özü bərin betti, bərin retti, mazmunun bərin tükül. Kıhtiyatta ceryalağın sayın etti. Murat Bey. Rizamın arvağı. Rizam olsun carıktıktın. Osmağın kamkorsu jasağın ağalarımın bərini de şüncülükten. Rizaşlığımdı bildiremin. Kamkorsularım et. Asıldarım et bular. Keyin bir makala yazdım ağalarım kaydasınlar de. Dünyadan ötüs olar. Kayda jürekün, ne istep jürekün de şarkıratın edim. Sol sayın çıkarken asıl arnalar deyitin kitabım ben o. Ben Kazak Adibiyet'in mereyine, Kazak Adibiyet'in tarihine koskan ölüsüm de besep deyim sol özdeki. Ertedeki Adibiyet'in nuskaları olsa. Bu kitapta negiz gülkün birinci bölüm benim yazgan enbeklerim. Çarıklarım, jatkan yer, çaylı olsun. Edaman bolsun, çürt tanış bolsun deyip tileyimin. Al endi biz ömür boyu barlıq ustazlarıma, qarızlarım men. Solardın ruhuna, əruvağına. Beysenbay Kenjebay bağa men qorqağanda ana jıl bir film jasapdı, direkt film oqıs turalı. Süytip kündörlüğünden tavıp alıpdı. Men qorqağan günü oqısı kündörlüğüne jazıpdı. Menin Mırzatayım bugün qorqadı dep. Маған өмір онда айтқан емес еді. Сөйтсем, ішінен тылып жүреді екен ғой жарықтық. Ішіне сыймаған күнделігіне жазған. Менің мұрсатайым бүгін қорғады деп. Жыладым. Аға жоқ ол кезде. Оларға өмір бойы қарыздарымыз. Алла қаншалықты өмір береді, соншалықты осылардың әруағына табынып өтінем. Жақында ғана мынау ораза, Рамазан айы келіп, Çurtun diyet etip jattı. Ben de meşitke varıp, pütür sadaka verip, o sarı vaxtlarına arnaya Kur'an okuttum. Jatkan jerde jayıl bolsun. Sol bir de, sol kezde men aspirantıra jürgende, bizim Kazgü'de edebiyet üyürmesi degen bar. Ya sol Soğan men aspirantıra jürgümdü, men jetek çıkıp tağayındadı. Bir günü Almatı'a kim Şıngıs Aytmatov gelip degen estik. Sosun mağan oy geldi, men barıp Pionerler Sarayında kezdesu bola degen. Ağa barayım mümkündigim bolsa, joluğayım. Кейбір айтуға болатын бір әңгімелер бар еді, соны реті келсе айтайын деп бардым. Алла өзі бір сәтін салды, жолықтым. Шыңсаға деп жұртқысап жаңа кездесу біткеннен кейін тілегімді айттым. Сосын осы мен мына Казгуде әдебиет бірлестігін басқарушы едім. Өш жерден талай ақындар, жазушылар шықты. Бағыты жаман емес. Осыған Мұхтар әуезовтің атын берсек, сіз келе алсаңыз қатысып, соның мәжілісін өткізсек бірлестіктің, сіз келіп сөйерде, бұдан былай жерде осы
Kazgurdun Edebiyat Birleştigi Muhtar Awezov atındagı birleştik bolsun dep jarıyalasaңız kaytet dedim. Keleyin dedi. Sütüp ertegine Şıңғыс ағаны шақырып, сөйтіп, бұл біреу біледі, біреу білмейді, бұл мені ықтиярым еді, мені ықыласым еді. Сөйтіп, КазГУ-дың әдебиет бірлестігіне Мұхтар Әуезовтің атын бердік. Ал енді мен біреу артық айтып отыр деп қаламын, қайдан білейін. Бүгін өз бірдеңе айтып да қиын. Шыңғыс айтматып, Жамбылдағы Завет техникасын бітірген Шыңғыс Айтматовтың Үмбетәлі дейтін ағасы болған. Ол өзі мына біздің Жамбылдан бір көп болса 20 шақырым жерде Қырғыздың шекарасында Шекер дейтін ауыл бар. Шыңғыстың туған ауылы Шекер. Таластың бойы. Шыңғыс Таластың жоғары жағында Biz Talas'ın tümünün sağasında tuvamız. Sol Ümbetali benim hakeminin Bronga yerinden tuğan Ayşe deyken kızını aldım. Ben cezdim. Al Ümbetali Şıngıs'ın Memir ağası. Aytmatıp'tan. Al sol Jambıl'da sol Zabet Tekniki bu benim Memir'e cengim Sabah verip yürüdü. Şıngıslarga. O Kasım Khan'ın urpağı. Kasım Khan'ın urpağı Törenin kızı. Çarıktık. Son bir günü son cengem aytatta menin internette okup jürüm koy kişkentayım. Шыңғысты қазақтың балалары сабамық болыпты. Сабайтын болып, өйткені. Әйтеу бірдеңеге таласқан ба? Сонымен аналардан құтқарам деп жеңгеміз. Өзінің үйін алып келген ғой, қондырған. Сондай бір әңгімен естейтін едім. Ал жаңағы Айша дейтін біздің апамыз, Шыңғыс Айтматовтың немере ағасының әйелі ғой жеңгесі. Сол Шыңғыс неде Жамбылдың Завет техникумында оқып жүргенде келген ғой ауылына каникулға. Сөйтсе не істеп жатсың, не бітірдің деп қайным деп сұрайтын көрінеді Шыңғыста. Сөйтсе жеңіше қазір биыл бітіремін ғой. Диплом жұмысын жазып жатырмын. Неменеден жазып жатсың? Сөйтсе есек туралы жазып жатыр екен. Ойбай құдай ау. Есектігін ақырып, ауылда жүрген жоқ қапты бұл есек. Неменесін зерттейсің деп жаңа Айша апамыз. Мен Айша апамызды көргенім жоқ, кейін Айша апаның қызы өзінің балаларын ертіп кеп бізге Мәрия көмізге жолықты. Үмбетәлінің бұрылы көп баяғыда мен орталық партия комитеті жүргенімде бір шаруамен көп жолыққан құдай жарылқап. Қырғызстанның орталық партия комитетінде істейтін азаматтың қолында екен шаруасы. Соған ұзбандап мәселесін шешіп берген. Кейін олар мен Алматы оқуда жүргенімде келген екен үйге. Сөйтіп апам бір ат мінгізіп жіберіп жаңа жиенге. Одан кейін біздің хабарымыз жоқ. Ал енді әңгіменің рас өтірігі осы. Шыңғыспен осындай жақындығым бар. Жарықтық. Бұның да алты кең сонда екшеді. Бүгінгі мен осы мұны аяқтаймыз еді.